Утро телеарнасына көздіккен көрермен армысыздар. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаментінің басшысы Әли Амантайұлы Көмекбай. Студиямызға қош келіпсіз. Алғашқы сауал достан бастайықшы. Мемлекеттік қызметке ең алғаш қашан келдіңіз? Ол кезде жасыңыз қаншада еді? Қай мекемеден бастадыңыз еңбек жолын? Шала қанша еді ол кезде? Күтпеген сұрақты қойдыңыз ғой, есімде. Есімде шығып отыр. Мен мемлекеттік қызметіне кезінде елімізде алғашқы рет ашылған жоғары басқару мектебі ашылған. Алматы қаласында. Қызметім сол кезден басталды деп айтса да болады. Ол болған 95-ші жыл еді. 95-ші жыл, мен өзім 61-ші жылғымын. Есептей беріңіз, жарай ма? 18 ба, 20 ма, оны өзіңіз есептей боласыз. Содан басталып, кейін жол ашылып, алғашқы қадамдарды мен Шымкент қаласында бастаған. Шымкенттік акиматта. Сөйтіп бір жылдан кейін жол ашылып, Астанаға барған. Сөйтіп маманнан бастап, мінекей 10 жылдай агенттіктің төрағасының орынбасары болып жұмыс істеген. Ал енді ақыры кезде мына 1,5 жыл болды, 2 жылға айналып бара тұр. Агенттіктің басшылығының шешімі бойынша ротациямен осы Шымкент қаласына, яғни ол кезде оңтүстік Қазақстан облысына келіп, міне қазіргі жағдайда, Құдайға шүкір, міне Шымкент қаласына өзіңіз айтып кеткен департаментте жұмыс істеп жатырмын. Бәрекелді. Ең алғашқы қолыңызға алған жалақыңыз есіңізде ме? Қанша еді? 5000 теңге дейді тұғын. 5000 теңге. Ол кезде құны бар енді, иә? Ол кезде құны бар, бірақ соның өзіне де жетпейтін. Өйткені, расын айтқанда, ол кезде қиындау еді, бірақ қызық еді. Мен 5000 деп Астана қаласында жұмыс істеп жүрген кезімде айтып отырмын. Маман ретінде. Ол кезде біз жатақханаға, қателеспесем, 4000-дей төлейтінбіз. Көрмейсіз бе? Қалғаны сонда 1000 теңге. Иә, қалғаны 1000 теңге. Күнелту керек қой соған, иә. Оның алдында жинағанымыз бар, әрине, соңында күн көріп дегендей. Бірақ, расын айтқанда, ол қызық кезең. Мен тада осы сұрағыңызды пайдалана тұрып айтып кетейін дегендігім. Мархабат ендеше. Алдында оңтүстік Қазақстан облысындағы департамент екіге бөлінді ғой. Сөйтіп, әріптестеріміздің сөйлесіп жатқан кезде айтатыны бар. Сол кезінде еске салып, кезінде мінекей аттанып Астанаға барғанбыз деп. Қиындықты көріп, сөйтіп өстік деп. Сендердің орындарда мен де баратын едім деп та жаңа жастарды есепке алып деп осы аргумент ретінде айтылған. Бәрекелді. Бұл сауалды мен сізге тек тікке қойып отырған жоқпын, себебі өзіңізге белгі, дәл осы енді мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы жоғарылайды, иә? Бұл үшін арнайы пилоттық жоба бекітіліп отыр. Біздің патша өкілі көрермен қауымының алдында дәл осы жоба жөнінде толығырақ өзіңіз таныстырып айта өтіңізші. Ол қандай жоба? Қашаннан бастап қолданысқа енді? Иә, біздің мақсатымыз осыны жеткізу. Мемлекет қызмет саласында жұмыс көп қырмын жалғасуды да, соның бір қыры жалақы бойынша. Сөзсіз жалақы деген мәселе, ол ерекше мәселе, өте қажетті, маңызды мәселенің біреуі. Енді қалай айтсақ, қазіргі кезге дейін, мысалға, жалпы жалақы ол екі жағынан құрайды, екі жағынан тұрады. Оның екеуі де байланысты жері, бірінші есепке алынатыны адам неше жыл осы қызметте жұмыс істеп жүр деген стаж деп айтамыз ғой, өтілін айтамыз. Екіншісі ол өзінің лауазымның деңгейі, категориясы деп атаймыз. Осы екі көрсеткіш жалақыны құрайды. Мінекей екі адамды алсақ, екі күн айтып кеткен жері бірдей болса, жұмысын көп істесе де, аз істесе де айлығы бір болады. Мінекей бір. Мен бірінші өзінің жүйесін айта кетсем дегенімді, ал қазіргі пилоттық жоба деп айтып отырсыз өзіңіз, пилоттық жоба деген көрермендерге жеткізгім келетіндігі, ол эксперимент ретінде жылдың басынан бастап Қазақстанда екі облыста, екі облыс дегенде Маңғыстау облысы мен Астана қаласында жергілікті мекемелерде өткізіліп жатқан жоба, оның үстіне тағы қосылып жатқан екі орталық мекеме, оның біреуі агенттіктің өзі, ал екінші мекеме ол Әділет министрлігі. Осы эксперимент жылдың басынан басталып, сол аталған органдарда жүріп жатыр. Ең басты өзгерісі ол жерде адам өзінің жұмысына лайықты, істеген жұмысына лайықты, айлығын алады деген сөз. Біріншісі жаңағы ол өзгермейтін жағы бар, жалақын 100% деп атайтын болатын болсақ, оның бір бөлігін құрайтын жағы бекітілген фиксированный деп атайды, часть жағы. Бекітілген жағы, ал екінші жартысы ол өзгеріп тұрады, өзінің жұмысына байланысты. Бірінші жартысын бәрі бірдей алады деп айтсақ болады, бірдей емес, өзгермейтін жағы. Ал екінші жағы, жаңағы өзгеріп отыратын жағы ол жұмысына байланысты. Жұмыстың ауқымына байланысты. Иә, үш дүниесі бар. Біріншісі мысалға Әли Көмекбай бір лауазымда жүр,
бұл лауазымда болу үшін қандай білім керек? Қандай жоғары білімді алу керек ол? Өзің арнайы дипломы қандай болуға тиісті? Дипломнан басқа кейін ол негізгі оқудайықтан кейін тады қай жерде ол өзің біліктілігін артылған деп. Солының бәрі есепке алынады. Біріншісі, екінші ол сол лауазымдағы функционалдың қиындығы атқаратын міндеті де жаңағы, ауырлығы. Оның үстіне оның жауапкершілігі. Өйткені кейбір қызметшілер олар аса жауапкершілікті алуы мүмкін. Қаржыға байланысты, басқа бір шешімдерге байланысты, басқа қызметшілер олар өздерінің функционалына байланысты мүмкін, онда жауапкершілігі жоқ та шығар. Осының бәрі есепке алынады. Алынады, жаңағы ауысып тұратын жағы оның үстінен қосылады. Оның үстінен тағы бір үлкен жаңалық, ол жылдың қорытындысы бойынша көзделіп отқандығы сәйкес фонд болады. Сол фондтың тарапынан талаптарға сәйкес жұмыс жасаған қызметшілерге арнайы бонус төленеді. Ол бонустың көлемі қазіргі айтылып отқан кезінде 4 еседен бастап жоғары 12 еседіге дейін айлығына қарағанда көптеу болады. Міне мысалы адамның айлығы, қызметшінің айлығы 200 мың болса, оңға көбейтіңіз шығанша болады, 2 миллион бола ма? Мүмкін осы көзделіп отыр да. Ол қор қайдан? Ол қор оны құрайтын үкімет. Мінекей қазір сол қолданып жатыр ғой. Жылдың аяғына дейін әлі уақыт бар. Жылдың қорытындысы бойынша жобада ұсыныс осындай болып түседі. Ал ертеңгі күні қабылданған екен, оны бізде нақты көретініз. Бұны мен аяқталмайды мүлде. Қазір тұра тұрмыз, сіз басқа сұрақтарды қоямын деп ойлап отырсыз ғой. Мен айтып қалуым керек, мен үлгеруім керек. Айта беріңіз. Бұл деген бір жағынан қазақстандық біздің еліміздегі мемлекет қызметке жаңалық болып табылады. Бірақ жаңалық болып табылып тұрғанның өзінде де бұл әлемдік тәжірибе. Әлемде мысалы озық мемлекеттерде ақш болсын, Жаңа Зеландия, Сингапур және басқаларда оларда анау басқа түрінде енгізілген дүние бұл. Сол себептен бұл жұмыс елбасы 15 жыл тапсырғаннан кейін Қазақстанда осы агенттіктің жүйелі түрінде жүргізіліп жатқан жұмыс. Бұған шетелдерді қатыстырып жатыр, түрлі озық компанияларды қатыстырып жатыр. Бұл деген әшейін тек қана агенттіктің жасап жатқан жұмыс емес, олар пікірлесіп жан жаққа қарап дегенде бұл жұмысқа авторитетті Хей Груп деген компания бар, естіген болатын болсаңыз да, кезінде ол Америкада жасаған өздерінің жұмыстарын, сөйтіп бүкіл әлемдегі тәжірибені жинақтап, болса да Қазақстанның өзінің ерекшелігін назарға алып дегенде енгізіліп жатқан дүние. Оның үстіне енді қаржы қаражаты шексіз емес қой бюджетте, дұрыс па? Сол себептен қазір агенттікте төрағаның тапсырмасымен, инициативасымен жүргізіліп жатқан жұмыстың біреуі әр мекемеде, еліміздегі әр мекемеде қай деңгейде де болса да іздеп қарасаңыз өздерінің ішкі мүмкіндіктері бар. Ол қандай мысалға да? Міне дәл қазір біздің департамент, оңтүстік қазақстан облысы бойынша департамент бола тұрып екіге бөлінгеннен кейін Шымкент қаласы департаменті мен жаңағы Түркістан облысы бойынша департамент болып отыр ғой, болса да бөлінгеннен кейін енді бос орында көптеу болып қалды ғой, көптеу. Біздің департамент алатын болсақ, бізде 20% вакансия бар. Бізде дәл Шымкент қаласы бойынша мысалға 31 бірлік болатын болса, соның ішінде 6 орын бос орын. Ол жерге біз адамдарды алсақ та болады. Ал енді қараңызда талай жағдайда қызметшілер, қазақтар деген дейді ерінбесе, оның адам жасайтын жұмысын 7 адамда жасайды. Қауқарлы, иә, жасауға? Иә, жасауға бәрі мүмкіндігі бар. Егер де бесің түрінде ізденіп, адал түрінде қызығып жұмысын істесе, ол жасайды ғой. Жаңа 6 маманның орны бос дедік, иә? Қай мамандар, иә? Бас маман, бір басшының орынбасарының лауазымы бос. Енді оны айтып отқан себебім, егер де мысалға қазір біздің коллектив өзіне жүктелген міндетін осы бар қызметшілердің күшімен жүзеге асырып отса, жаңағы 6 лауазымдағы көзделген жалақыны біз сыйақы ретінде, үстемақы ретінде таратсақ болады. Үлестіріп бересіздер бүкіл штат. Ал енді агенттіктің төрағасы, яғни Шпекбаев мырза, Әлік Жатқанбайұлы тікелей тапсырманы бізге беріп отыр, бәр департаменттерге. Сол себептен біз өзіміз жаңағы ізденіп жұмысымызды істеп жатсақ, қолымыздан жаңағы жұмысты атқаруға бәрі келіп отыр екен да. Енді салмақ салмай ма мамандарға? Бір моменті бар да, салмақ салғанда әрине салады. Ал енді сол салмақ үшін ақша алып отырса қосымша, үйіндегі әйелдері, достары не деп айтады? Ақша қосып алып берсе дегендей да, алып келмей деп айтпайды ғой, керек жоқ, істей бер,
мен сен алтыда емес жетіден келсең деп мен сені күтемін кешіремін деп айтады ғой мысалға да. Ал енді соның есебінен бар ғой, есебінен, жаңағы вакансияның есебінен. Енді тапсырма бойынша біз басшыларға бөлмейміз ол ақшаны. Яғни басшылар бізде кім? Департамент басшысы, орынбасарлары и басқармалардың басшылары. Оларға бөлмей, мамандарға. Нақты былай енді қара жұмыс істейтін мамандарға бөлетін болсақ, олардың айлығын 30%-ға кемінде көтерсек болады екен. Міне сол 30%-ға көтеру керек деп тапсырманы бердім әлі жатқан байұлы. Осы 40 күйек айдан бастап біздің ішкі резервіміздің арқасында сол 30%-ға біз көбейтейін деп отырмыз. Оның үстінен қарасақ та, есепке алсақ, тағы қалып отыр екен. Әр басқармадан бір адамнан белгілесек, үш адамға біз тағы 20%-ға көтерсек болады екен. Ал енді есептеп көрейікші, мына қараңыз. Егер де осы пилот жобасына дейін маманның айлығы 90-100 мың болса, бұған дейін. Бұған дейін. Міне басқа мекемелерде солай ғой. Олардың бәрі анау неге қосылып отқан жоқ қой пилот жобасына. Міне 90 мың дейік. Ол айлық қазір 220 мыңға айналып отыр. Пилоттық жоба бойынша да. Міне 220 болды ма? Оның үстінен 30%-ымызды қосайық. 200 мыңнан 30% оның 60 мың болады ғой. Міне 220 десек 300 мыңға жақындады. Көрдіңіз ба? Оның үстінен қазір былай қарасақ, экономия деген дүние бар. Сонан кейін оның үстінен қызметшілерге жыл сайын қазір не көрсетілген, демалуға шығатын кезінде денсаулыққа байланысты тағы екі оклад көрсетілген. Мен сізге тағы айта кетейін дегенде мүлдем міне есімнен шықпай тұрып, міне қазіргі жағдайда көпшілікті алатын болсақ, көпшілік мекемелерді, олардың айлығы орталық мекемелерге қарағанда кемінде 70%-ға төмен. Егер де орталық мекемелерде маман 220 алатын болса, жергілікті жерде мінекей 90 мың. Ал ауылда алатын болса, ол жерде тіпті 50 мың. Бұл жобаның мақсаты тағы мынау жергілікті жұмыс жасап жүрген қызметшілердің айлығын орталық мекемедегі қызметшілердің айлығына жақындату. Азайту айырмашылықты да 10%-ға, 10%-ға аздау болады. Сол деңгейге жеткізу. Бұл әлеуметтік үлкен қорғау ғой. Соны елбасы қорғап отыр, қолдап отыр. Міне Әли Жатқанбайұлы барып есеп берген кезінде өздеріңіз оқыдыңыздар ғой, соны қолдап отыр. Сол есептен мінекей мынау былай айтқанда факторлық балдық шкала. Бұл деген ең бастысы мемлекет қызметте жұмыс істеп жүрген азаматтардың жағдайын жақсарту. Өйткені түбінде олардың міндеті халыққа қызмет ету. Қызметшілерді ойлай тұрып халықты ойластырған жағдайда, өйткені қызметте шектеу деген өте көп. Расын айтқанда өте көп шектеу, қызметшілерде өте көп. И тәжірибеде 99% деп атайын мен, қызметшілер бар ғой, жұмысын адал түрінде жасайды. Әрине түрлі фактор бар, оны бүкіл қызметке тартатқысы келеді кей кезде де, а бірақ жалпы мен іштен былай өзім айтқым келетіндігі көбісі адал жасайды. Сол мүмкін толық қызметке берілген адамдардың саны да бар ғой, егер де біз статистиканы қолданатын болатын болсақ, бір рет талдап көрдік те, сөйтсек оңтүстік қазақстан облысында ақырғы жылдарда пайда болған мынандай бір көрсеткіш болған екен. Қандай? 50%-дан астам қызметшілердің өтілі 10 жылдан көп. Ол не деген сөз? Ол деген өзің өмірін мемлекет қызметтің сарп еткен. Иә, соған байлаған. Болды, мен басқа еш жерде жұмыс істей алмаймын, мен осы жерде жұмыс істеймін деп. Сол сөйтіп тағы бір үлкен жаңалықтың біреуі, міне 16 жылдан енгізілді ғой, 15 жылда енгізіліп, мансаптық модель дегендігіміз, ол ең басты, егер де бос лауазым болса, қызметшілерін қатарынан іздейді. Сонда егер де әлі мынау 30 жасты болып келсем мысалға қызметке де келіп институтын аяқтап осы салада мен өзім болашағымды құраймын деп ойым келетін болса, біреу айтатын болатын болса, әй сен келгеннен кейін ертең шығып кетесің мына жұмыстан, өспейсің ғой дейтін болатын болса, жоқ, біздің заң былай белгілеген. Әли көре тұрады, егер де өзінің мекемесінде лауазым босаса, онда ең бірінші Әлиден сұрайды, Әлиге ұқсағандардан сұрайды, Қазбектен сұрайды, Айбектен сұрайды, орын босады, араларында конкурс жариялап отырмын деп. Сырттан ешкімді қабылдамайды. Ішінара. Иә, егер де мынау сол мекеменің ішінен бірі табылмаған жағдайда, сол жағдайда ары қарай қызметшілердің арасында конкурс жариялайды. Ол белгілі дүние, ол белгілі болып қалғанда мен айлықтан туындап жатқан дүние ғой. Жұмысты жеңілдетеді. Иә, ол біріншіден мен өзімнің перспективамды көріп отырмын, болашағымды көріп отырмын, өзіме байланысты. Ал енді тағы мен адал түрінде өзімнің жұмысымды мына факторлық балдық шкала бойынша да жыл бойы дұрыс десем, мысалға да
жылдың аяғында мен 12 айлыққа дейін, кемде 4 айлықтан бастап ай алам. Мынау осы жүйені енгізген екен, қазір біздің коллективті алсаңыз бар ғой, бір жас мамандар бар ғой. Олар енді алдында қауіптеніп жүрген еді, кредит алуға да, ипотека бойынша. Ипотеканы ойлай бастады. Қоғамның бұл жарасы ғой дәл қазір уақытта, өзекті мәселесі. Иә, бәрі бір-біріне байланысты. Ойлап қараңызшы, елбасының жағы ұстанымын 7-20-25 деген. Соның өзіне күмәнданып жүрген еді, ал айлық неге? Төлеуге қауқарлымыз ба, әлде қаражатыңыз жетпей ме деп, иә? Сізге үйге подарка бірінші алып келудің орнына мысалы соған жарап жүрсе ұнай ма? Ал тіпті онда жауап подаркында келіп отырады үйге де, адал жұмыстың арқасында. Ал егер де жыл бойы мысалға бір бұзушы жасап қойса, мысалға да орнын алып отырса, жауапкершілікке тартылса, жаңағы бонусқа ілінбей қалуы мүмкін. Көрмейсіз бе, ол уже мәжбүр да, жаңағы алдындағы ана жеңілдік жақсылық көре тұрып өзінің жұмысын адал істеуге де тіпті дал әдепті. Иә, сөзсіз. Сол деген мінекей жаңалықтар мемлекет қызметінде көп, жүйелі түрінде жүріп жатқан жұмыс көп. Ал ең айтып қалайын дегенім, мынау сезімді халыққа, қарапайымға, халыққа түсінікті бір жұмыстың қыры ол мынау жалақы. Жаңа пилоттық жоба қолданысқа еніп жүзеге асып жатыр бүгінде, иә? Өзіңіз басқаратын департаментте жас маман, соңғы рет жұмысқа қабылданған жас маманның жалақысы қанша? Жасырын болмаса өзіңіз қанша жалақы аласыз? Дәл қазіргі уақытта. Менің жалақым өзгеріп тұрған жоқ. Маған бұл пилоттық жоба тарамайды. Мынау, мен өткенде енді ол маған тарамайтын дүние. Да? Ол тарайды, тек қана таратып отырмыз, біз төменде бағынышты лауазымдағы ешқандай бонустың да қордың да? Жоқ, бонусты шешетін орталық. Орталық. Маған келетін болсақ, мен департаменттің басшысымын ғой, менің айлық бонусы да жоғары, ал сол себептен ол маған тарамайды. Ал бұл тарайтын жаңағы мамандарға, ең басты мамандарға тарайды, ол енді бастан басқаларына тарайды. Енді мен айлықты нақты айтпай тұрып орынбасарымды айтайын, оның айлығы менің айлығыма өте жақындап қалды, тығыз болып қалды мысалға да. Ал жаңағы мамандар да айтатын болады, мысалы айтып отырмын ғой, мамандар өздерінің өтілдеріне байланысты 90-100 мың. Солар екі еседен астам қазір пилоттық жоба бойынша айлығын алып отыр. 220 мың. Орташа 220 мың алып отыр қазір. Бұл бонустың қосымша қаралған қаржының бон... басқарма басшысына қатысы жоқ болса да, лауазымды тұлға ретінде орынбасарына қатысы бар, солай ғой? Иә, оған да оның дайлықты жоғарылап отыр. Ал мамандар, міне, бас маман, жетекші маман. Маманның екі түрі бар бізде. Бас маман, жетекші маман депті. Міне солардың айлықтары 220 мың болып тұр қазір жағдай. Жағымды жаңалық. Қандай да бір жаңалық болсын, иә, серпіс жаңа жоба болсын, біздің қоғамның жатырқай қарайтын жасырын емес, иә. Ал дәл қазіргі уақытта мемлекеттік қызметкерлер осы жаңалықты қалай қабылдады? Өзіңіз арасында жүрсіз, күні кеше ғана. Жоқ, өтіп берсең де. Енді бұл жерде де егер де біздің мекемені алатын болсақ, әрине қуаныш. Әрине қуанады. Мінекей еске салдыңыз, ең ақыры біз конкурс жариялағанбыз, бір үш жетекші маманның лауазымы конкурс жариялағанбыз. Ол кезде анау оңтүстік қазақстан облысы бойынша департамент болып тұрған кезінде болмаған нәрсе болды ғой. Қандай? Болмаған нәрсе. Орынға 60 адам қатысты ғой. Көрмейсіз бе? Бұл да болса мемлекеттік қызметкерлердің дәрежесін, деңгейін жоғарылатты. Қызыққандығы, иә. Әрине бәрі айлық алғысы келеді. Оның үстіне тек қана ең басты айлықты ойлайды ғой. Болса да көбісі айлықты ойлайды. Бұл жерде енді айлықтан да басқа дүние көп қой. Өйткені бұл эксперимент, бағана айтылғандай жаңағы шетелдегі тәжірибені тарату Қазақстанға деп та, ең бірінші айлыққа қызығады. Ал оның үстінен мына айта кетейін, бұл жерде айлықтан басқа, бұнда айтып кеткім келеді, мына мысалға бонус дейміз да, оның үстінен сыйақы да бар ғой. Иә. Сыйақыны төлеген деген ол тек қаржы қаражат емес қой. Егер де бір мәрте біреуге сыйақы бермесе, екі рет бермесе, оны ол жаңағы коллективті қалай бағалайды? Оның жұмысын қалай бағалап отыр? Етің сұрақ туындамай ма? Мен сізге бір нәрсені айта кетейін. Менің ол сенімімде, ойымда, онда мен орталыққа ұсынып отырмын. Жалпы біз егер де мынау мемлекет қызметтерге емес мынау кәсіпорындарды алсақ, жеке озық компанияларды, олар енді өздерінің ақшасын есептейді ғой. Сөйтіп мен арнайы осыны танысу үшін бізде Карлс Крон деген компания бар. Оңтүстік Қазақстан облысында, Шымкентте. Соларға танысуға барған. Сол жерде Ахметов мырза, гендиректор екеуміз бір 10 минутке келген кезімізде 3 сағаттай сөйлесіп отырдық. Солар осы жүйені енгізген. Бір қатар жыл 5-10 жылдай жаңағы компаниясын енгізу үшін әрекетін жасаған. Сен не таптыңыздар деймін да? Мінекей көп жағдайда мынау үстіндегі бағана бонус айтып отырмыз ғой. Үстінен түсетін сыйақы дейді да, ол тек қана жаңа айтылған нәрсе ақша емес дейді. Адамның өзі қызыға бастап өзінің өмірін
өзі құрастырады да жаңа, көріп отырады. Ол бірақ анық нақты көріп отыру керек. Егер де алды адал түрінде жұмыс істесем, неге көз жеткізем деп. Бұл жерде қаржы қаражаттан басқа жаңа айтып кеткендей басқа да бар. Оның абыройы, коллективтегі абыройы бар. Өйткені біздің заңда алатын болсақ, әр қызметші әр жыл сайын бағалаудан өтеді. Әр қызметші республикада 90 мыңнан астам қызметші бар ма, оның ішінен қоса оңтүстік облыс қазақстанда 88 жарым мың қызметші болатын ба, соның бәрі жыл сайын бағалаудан өтеді. Жылдың аяғында жылдың қорытындысымен баға қояды оған. Ана факторлық балдық шкала ол да есепке алынады ғой. Ал егер де екі жыл бойы оның бағасы төмен болатын болса, ол онда жұмыстан кетуге де баратындай бір жағдайға жетіп қалуы мүмкін. Ал мына факторлық балдық шкала соны есептеп отыр. Өйткені факторлық балдық шкаламын бонусты берердің алдында есептеу керек қой. Оның сәйкес өзінің әдістемесі болады. Оны қазір агенттік дайындап жатыр. Жетілдіріп жатыр. Сол әдістемеде бәрі есепке алынады. Халқың қалай жұмыс істейсің? Мысалға, өзің міндетіңді қалай атқарасың? Жауапкершілігің қандай деп те? Бір қатар өзің жаңағы көрсеткіштер бар. Мына факторлық барлық шкала айтып кететін тағы да бүкіл лауазымдарды қазір жағдайда жоба бойынша мына орталық агенттікті алатын болсақ 15 деңгейге бөліп отыр. 15 деңгейге. Ең жоғары лауазымнан бастап, ең төменгі лауазымға дейін 15 деңгей. Сөйтіп ол 15 деңгейдегі лауазымдар 4 блокқа бөліп отыр. Бірінші блогы басқарушы лауазымдар. Екінші негізгі лауазымдар. Ары қарай көмектесетін лауазымдар бар ғой. Оларды екі топқа бөліп отыр. Біреуі техперсонал баяғы, ал екінші жағы ішіндегі әр мекеменің өзінің негізгі саласы бар. Соған көмектесетін, ол былай айтқанда түсінікті болу үшін юрист, финансист дейміз солар. Сөйтіп бөле тұрып, әр лауазымға әртүрлі тәсіл. Бірақ қалай болғанының өзіне де, мына жоба бойынша бір категорияда істеп жатқан екі азамат, Мөлдір мен Али бір категорияда жұмыс істей ма, Мөлдір жұмысын көрсетіп жүр ма, Али ақсаңдап жүр ма, Әлдің аяғы төмен болады. Табысы түбінде. Мінекей тәсілдер осындай. Бәрекелді. Құрметті көрермен қауым, студия қонағына қояр қандай да бір сауалдарыңыз болса, немесе айтар ұсыныстарыңыз болса, мүмкіндікті қалт жібермеңіздер. 21-44-50 біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз. Ал енді бүгінде қаламызда басқармалар тағайындалып, басшылар да тағайындалып, штаттық бірлік кеңейіп жатыр. Бүгінде қанша бос орны бар? Ал мемлекеттік қызметкерлердің саны қанша? Жыл басынан бері қанша артты? Қызығушылық тарапты толығырақ таныстыра өтіңізші. Не болып, не қойып жатыр қазір? Иә, расында да енді көпшілік біліп отыр ғой, қаланың мәртебесі өзгерді, елбасымыздың шешімі бойынша сәйкес мәртебе беріліп отыр. Енді бұл қала Астана мен Алманың қатарына қосылып отыр, деңгей облыс деңгейі. Мегаполис мәртебесін алды. Мегаполис, иә, мегаполис сол сөзсіз, мегаполис деген жалпы деген үлкен деген сөз ғой. Ал егер құқықтық жағын алатын болса, облыстармен теңесіп отыр, облыспын. Сәйкес талаптар бар. Сол талаптар бойынша облыстарда пәленше басқарма болуға тиісті. Сол үшін бір қазір қаланың басқармаларының саны көбейді. Басында айтып кететіні басқарма жоқ еді, бөлім болатын. Жеке жағы тұлға ретінде бөлім болатын. Сол бөлім қазір басқарма айналды. Бір қатар жағы бөлімдер басқарма айналы біріншіден, ал екіншіден кезінде болмаған басқармалар дүниеге келіп отыр. 8 басқарма келіп отыр. Жалпы мем органдар алатын болсақ, жергілікті 22 саны келіп отыр. Оның үстінен 4 ауданыңыз бар, әкімдігі бар, мәслихатыңыз бар, қала әкімдігі бар. Ал тада аумақтық департаменттер пайда болып отыр. Әр орталық мекемелердің Астанадағы, әр облыста өзінің өкілдік аумақтық департаменттері бар. Шымкент қаласында ондай жоқ еді. Оңтүстік қазақстан облысы бойынша еді ғой. Енді олар да келіп отыр. Сонымен олардың саны, мен қателеспесем, бір 25. Сонымен бәрін қосқан жағдайда қызметшілердің саны 2000-нан асып отыр қаланың өзінде қазір. Оның алдында облыс бойынша 8,5 мың болатын болса, енді қалада где-то 700-дей болатын болса, қазір қалада қызметшілердің саны сол 2000-нан асып отыр. Оның ішінде әсіресе жаңадан құрылған мекемеге келіп отқан азаматтар кезінде арасында бірде күн мемлекет қызметте болмаған азаматтар да бар. Заң оларға есікті ашады, мүмкіндікті береді. Төменгі лауазымынан бастайды өзің карьерасында жа қызметшілер. Сол сөйттен қазір қалаға бір қатар мемлекет органдарында қызметте жұмыс істемеген азаматтар келіп отыр. Тәжірибелі. Мәселен,
басқарма басшылары тағайындалып жатыр, мамандар қайтадан қызметке алынып жатыр, е? Арнайы аттестациядан қайта өтпей ме? Өтпейді. Ең бірінші талап, оны қала сақтап отыр, қала әкімі Абдрахим Мырза оған аса көңілін аударып отыр. Сол бойынша біз оны талқылап, өзіміздің агенттіктің талаптарын жеткізгеніміз, ол толығымен қолдап отыр. Қалада істеген қызметшілер ешқайсысы жұмыстан босатылып жатқан жоқ. Олар өзінің жұмысын орнын тауып отыр. Оның үстіне қалаған тағы қызметшілерді әрине бос лауазымдарға, егер де конкурс комиссия шешім қабылдаған жағдайда, олар да қолын жеткізіп отыр. Арасында Түркістанға барамын, бармаймын дегендер де бар емес пе? Сол мәселе қалай қарастырылып жатыр? Енді біздің... Өзіңіз Шымкентте қалдыңыз. Мен өзім Шымкентте қалған жоқ, мен Шымкентті қалдырып отыр. Өйткені, иә, біз қаламын деп қала салмайды ғой. Оны орталық шешім қабылдайды. Ал енді біздің департамент алатын болсақ, біз ешбір айқаспай, ұрыспай, толығымен ортасынан бөлініп, өз еркін барғандар, өз кісі келгендер, енді қызыққандар Түркістаннан орын алып отыр, біз жақтан ол толығымен аман есен Құдайға шүкір жақсы жағынан шешіліп отыр. Бүгінде қанша бос лауазым бар, иә? Қанша штаттық бірлік бос тұр мемлекеттік қызметте? Қай жақта? Дәл осы басқармалар бар мәселе не жаңадан? Мұны мен оны мүлдір қазір толығымен айтуға әлі ертерек деп, өйткені қазіргі вот дәл қазіргі кезде сол шешім қазір орындалуына жақындап келе жатыр. Толығымен шешілген жоқ ол әлі. Бос лауазымдар болар. Оны үкімет алғанда қосымша штатты бермей екіге бөлген талай мекемелерде. Сол себептен жалпы дәстүрлі түрінде 4%-дай 5%-дай ғой вакансия. Сұхбатымыздың тәмамдалуына санаулы ғана секундтар қалған екен. Осына бір өзекті сауалды, қоғамның өзекті сауалын қой отырайыншы, дәл қазіргі уақытта жасыратыны жоқ, иә? Қоғамда жиі кездеседі мемлекеттік қызметкерлердің жемқорлыққа, сыбайлас жемқорлыққа жол беруі. Қалай ойлайсыз, не үшін және статистика қойсақшы, жыл басынан бері немесе соңғы 5 жылда қанша лауазымды ие тұлғалары дәл осы факт бойынша ұсталды? Не де нешін бар? Жауап беріп нешін бар? Айта берейін ба? Мөлдір, бұл жерден мен былай айтайын. Мынау журналистер аса мынау сенсацияны құрайтын бір статистиканы алғысы келеді да. Мен былай айтайын. Әңгімемді қысқа әңгімемді мынадан бастайыншы. Қазір біздің мемлекетімізде аса назар сол болып жатқан бұзушылықтан бұрын салдар емес, елбасы айтады ғой, себебін айқындау, себебін жою, соған көңілімізді аударып отыр деп та. Бұзушылық ол бар ма? Болған ба, бар ма, бола береді, азайып тұрып та, азайып жатыр. Расында айтқанда, мысалға мемлекеттік қызмет көрсету бойынша уақытылы қызмет көрсетпеген қызметшілердің 25-і осы өткен кезеңде жауапкершілікке тартылған. Ал басқа мынау әдеп кодексінің ережелерін бұзғандармен сыбайлас жемқорлық жағын айтатын болатын болсақ, оларды осы өткен кезеңде 33-і жауапкершілікке тартылған. Міне. Бірақ ол статистика айтқанмен ол не айтады? Не жаңалық айтып отыр? Жаңалығы жоқ қой мысалы да, аса деген дейді, статистикадан басқа. Ал мен айтайын дегенім, біздің осы көрермендерге шұғылданып пайдаланғым келеді. Әлемнің тәжірибесі, қазіргі мемлекетіміздегі жүріп жатқан жұмыс, ол қоғамның тығыз бірге бірлесіп жұмыс істеу, жасау. Өйткені қандай да бір жеке мемлекеттік мекеме мықты болмаса да, оның халық көмек жасамаса, халықтың бірге жұмыс жасамаса, сол жұмысты ұйымдастырмаса, ол қажетті көрсеткіштерге қолын жеткізе алмайды. Сол себепті мінекей біз қайта-қайта айтып жатқанбыз, арнайы телефондар жасағанбыз. 51 51 51. Егер жағдайдың куәгері болса, дәл осы желіге хабарласуға болады. WhatsApp нөміріміз бар. 8 702 201 51 51. Міне WhatsApp-ты осыған тастай берсе де болады. Біз оны жасырмай әр бұрышта оны айтып жүрміз. Оның үстіне тағы да айта кетейін, мінекей жаңа мекемелер құрылды ғой. Осыдан міне 2 күн бұрын біз бүкіл қаладағы жаңадан құрылған мекеме бар мекемелердің бәрін жинақтап, қала әкімдігінің қолдауымен бірге бірлесіп үлкен жиналыс өткіздік. Сол жерде бәр басшыларды шақыртып алып ескерттік. Өткен кезеңде қандай жиі жолығатын бұзушылықтарды жеткізіп таныстырып, мінекей мынандай кітапшаны арнайы әдеге әкеліп отырмын, міне бәріне тараттық. Ішінде басшылықтарға айтып қойдым, қандай қауіпті жағдайлар бар, қай жерде бұзушылықтар табылған, біздің талаптарымыз қандай деп та, сөйтіп бәрін біз аяқтаймыз да, аяғында мінекей осы нөмірлеріміз келтіріп қойдық. 51 51 51, басқасы да, оларға ескертіп қойдық. Шұғыл байланыс телефондары. Иә, құрметті мекеменің басшылары, ескертеміз сіздерге деп та, біз сіздерден басқа халыққа да жеткіземіз осының бәрін. Біздің міндет сол, міндет жеткізіп, сен осы жерге түскен түрлі жағы ақпаратты біз талдап, жинақтап,
сәйкес жұмысын жүргізіп, арғай жалғастырамыз. Бұл департаменті басқарып жүргеніңізге жылдар болды ғой. Өзіңіз айтпақшы, талдап, талқылап, зерттеп, зерделеп жүрген білікті тәжірибелі мамансыз, е? Қалай ойлайсыз? Дәл осы лауазымды тұлға иегерлері, е? Не үшін жемқорлыққа жол береді жиі? Әлде жалақы аз ма? Не үшін? Енді бір шайтан тұрып тілейтін жері бар ғой, пенделігі бар, сөзсіз енді бір кей кезде есі ауып кете ма білмедім енді. Былай айтқанда адал түрінде мына қызметте қазір әсіресе мына факторлы балшықалдай арна айтып жатыр, қабылдап жатқан іс-шараларды айтып жатырмыз да, мына адал түрінде түзу жүріп жұмыс істеуге бәрі мүмкіндіктер бар, толық мүмкіндіктер бар. Енді әр адамның тарихы өзінде. Қолында тұрған мүмкіндік бола тұрып, бір күн өтеді, екі күн өтеді, үш күн өтеді, ары қарай алады да. Мен тағы да мүлдір айтып кетейін деген нәрсем, әріптестеріме де айтамын, жалпы мынау біздің қызметшілердің іс қадамдары бар ғой, талай жағдай бәрі белгілі, көзі көрініп отырады. Сол себептен жұмыста біз алдына алу мақсат ретінде қалай болса да әрқайсысы сигнал түсіп тұрады, ей айналайын, мін деп бір хабар келеді, екінші хабар келеді. Соның түбінде жамандыққа келіп айналып түсетін қызметшілер назарын аудармай ары қарай кете бергендер болсын. Ең бастысы алдын алу үшін дәл қазіргі уақытта түсіндірме жұмыстары жүгенді жүргізіліп жатыр, иә? Тек қана жұмыс түсіндірме емес, ол түсіндірме бір жолы. Міне мысалға мен үлгерем бе, қазір 2 минут уақытым бар ма? Міне мысалға өткен жылы біз қарасақ жер саласында ең көп бұзушылық, қызмет көрсету саласындағы ең көп бұзушылық ол жер саласында екен. Талдап қарасақ, сөйтсек, ішінде бір қатар жүйелі түрінде шешім қабылдау керек. Сол кездегі әкімге біз шұғылданып, ол әкім қолдап, шешімдер қабылдап, сәйкес шешімдерді. Қажетті адамдар жаңағы ниеттен барып сұраған құжаттарға 10 қолдың орнына 3 қолды қалдырып, сол бұзушылықты тіпті жоққа шығарып айналдырып жібердік. Бұзушылық жасайын десе де негіз жоқ. Көрмейсіз бе? 2500 бұзушылық болатын жыл сайын сол салада, облыста. Соны қазір біреуде болуы мүмкін емес, өйткені негізі жоқ. Міне сол жұмыс бар. Бәрекелді аға, осылай арнамызға алтын уақытыңызды бөліп келіп, жүзеге асқан жаңа пилоттық жобаны таныстырып, және мемлекеттік қызметкерлерге қатысты оңды өзгерістерді осылай атын атап түрін істеп таныстырып берген сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызға тек қана сәттілік серік болсын, табыстар тілейміз. Алдыңыздағы Оңтүстік Рабат газетінің жаңа нөмірін Оңтүстік Рабат және Отырар телеарнасы ұжымының атынан қабылдайсыз. Рахмет сізге мүлдір. Біздің көп жұмысымыз сіздерге байланысты. Рахмет. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямызда қонақта Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаментінің басшысы Әли Амантайұлы Көмекбаев болды. Арнада қалыңыздар.